Карантиндік шектеулерге қарамастан қаламызда спорт және туризм саласында бірқатар жұмыстар атқарылуда. Мәселен, сәуір айынан бері қаламызда түрлі деңгейдегі 30-дан аса спорттық шара ұйымдастырылды. Ал туризм бағытында музейлерде көшпелі көрмелер, шығармашылық танымдық шаралар жүйелі түрде өткізілуде. Семей өңірі бойынша туризм мен спорттың дамуы жөнінде онлайн баспасөз конференцияда айтылды. Бұқаралық спортты дамытып, қазақстандықтардың денсаулығын нығайту мемлекеттік саясаттың басты бағыттарының бірі. Бұл ретте халықты салауатты өмір салтына жұмылдырудың маңызы зор. Қаламызда бүгінгі күні 234 спорт алаңы бар. Оның ішінде 23 воркаут, 140 жаттығу және 56 футбол, 9 баскетбол алаңы және 6 жағажай волейболы алаңдары орнатылған. Сонымен қатар өткен жылы өңірлердің қаламызға тартуы аясында бірқатар жобалар іске асты. 2026 жылдың еліміздің барлық өңірлерінің осы семей қаласына дамытуға қосқан үлес аясында осы ұлы Абай Құнанбаевтың 175 жылдығы аясында ауылдарды абаттандыру бойынша 9 жол іске асырылды. Оның ішінде мына ауылдарда 5 спорт алаңы, 3 футбол алаңдары іске қосылды. Семей қаласы бойынша 18 воркаут алаңдары орнатылды. Карантиндік шектеулерге байланысты спорттық шараларды өткізуге тыйым салынған болатын. Ағымдағы жылдың сәуір айынан бастап, облыстың жасыл аймаққа енуіне байланысты спорттық шаралар қайтадан ұйымдастырыла бастады. Жасыл аймаққа көшуімізге байланысты 2001 жылдың 20-ына сәуір айынан бері қалада жалпы 30 қалалық облыстық және республикалық деңгейдегі жарыстар өткізіп келеді. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың Қазақстан халқына жолдауында осы бұқаралық спортта дене шынықтыруға және әрине осы балаларға басымдылық беру керек делінген. Сондықтан қала мен ауылдық округтерде жұмыстар жүргізіледі. Бақытжан Егізбаевтың атап өткеніндей, алдағы уақытта Қайнар ауылында 100 адамға арналған дене шынықтыру, сауықтыру кешенінің құрылысы жоспарланған. Бүгінде жобалық сметалық құжаттары әзірленіп, жер учаскесі бөлінген. Өңірімізде бұл бағыттағы жұмыстар алдағы уақытта жалғасын табады, деді спорт саласы бөлімінің өкілі. Брифинг барысында туризм саласының дамуы жайында айтылды. Бүгінгі таңда Семейде туристік қызмет көрсететін 20-дан астам субъект бар. Олардың төртеуі лицензияланған туроператорлық қызметпен айналысуға, шетелдік туристерді қабылдауға дайын, деді туризмді дамыту секторының бас маманы. Қонақтар мен туристер үшін үш тілде қалалық көрнекті жерлері бар карта мен нұсқаулық дайындалды. Ол мемлекеттік ағылшын және орыс тілдерінде ақпарат береді. Бұл материалдар қаламыздың туристік әлеуетін одан әрі дамыту үшін мүдделі адамдарға таратылды. Сондай-ақ қаламыздың музейлерінде көшпелі көрмелер, шығармашылық кештер және басқа да қызықты шаралар жүйелі түрде өткізіліп тұрады. Айта кетейік, осы саладағы әлеуетті жұмыстарды ұйымдастыру үшін қала әкімдігі өткен жылы туризмді дамытудың басым бағыттары туралы қаулы қабылдаған еді. Оның аясында мәдени ағартушылық, балалар мен жасөспірімдер туризмі, этникалық, экологиялық және агротуризм бағытындағы жұмыстар жүйелі түрде жүргізілмек. Бердібек Қарымбай, Семей телеарнасы.